Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Мен нөмірі 108-ші Хамза атындағы жалпы орта білім беретін мектептің физика пәні мұғалімі боламын. Бүгін сіздермен тізбектің бір бөлігі үшін Ом заңы тақырыбын өтетін боламыз. Алғаш рет 1826 жылы неміс физигі Георг Ом ток күшінің кернеу мен кедергіге тәуелділігін ашқан болатын. Бүгінгі сабақта Георг Ом ашқан заң мен оның формуласымен танысатын боламыз. Яғни Георг Ом ашқан заң Ом заңы деп аталады. Ом заңы бойынша ток күшінің кернеу мен кедергіге тәуелділігін қарастыратын боламыз. Ал дайын болсаңыздар, онда сабағымызды бастайық. Ең алдымен Георг Ом экспериментті өткізу схемасын сипаттау үшін біз электр тізбек элементтері және олардың шартты белгілерімен танысуымыз қажет. Бұл бізде ток көзі. Ток көзінің схемада белгіленуі келесідей. Бірінші суретте ток көзі болатын болса, ток көзін біз схемада салған кезде келесідей салатын боламыз. Яғни бұл суретте бізде ток көзінің шартты белгісі көрсетілген. Келесі электр шамын алайық. Электр шамын біз схемада келесідей салатын боламыз. Яғни электр шамының белгіленуі келесідей. Электр шамын салған кезде біз осылай салатын боламыз. Келесі. Бұл бізде кілт. Кілттің белгіленуі кілтті біз осылай салатын боламыз. Бұл кілттің схемада сызылуы. Ал енді амперметр. Амперметр ток күшін өлшейтін құрылғы. Амперметрдің ортасына А деген жазу бар, яғни амперметрді схемада салу үшін біз келесі белгіні қолданамыз. Яғни амперметрді біз, яғни мынандай белгімен схемада сызатын боламыз. Ал вольтметрді алатын болсақ, вольтметрдің ортасында мына В деген жазу бар. Вольтметрді схемада келесідей салатын боламыз. Яғни вольтметрдің шартты белгісі. Осындай шартты белгілерді қолдана отырып, біз схеманы құрастырған кезде пайдаланатын боламыз. Оқушылар, бұл электр тізбегі элементтері және олардың шартты белгілерін міндетті түрде есте сақтап қалуға тырысайық. Ал енді Георг Омның эксперимент өткізу схемасын сипаттау үшін осы қарапайым тізбекті құрастыруымыз қажет. Осындай шартты белгілерді қолдана отырып, біз Георг Омның тәжірибесін қайталайық. Яғни бұл схемаға қарайтын болсаңыздар, элементтердің шартты белгілері көрсетілген. Осы тізбекті құрастыратын болсақ, бізде келесідей тізбек пайда болады. Яғни бұл жерде қарайтын болсаңыздар, мынау ток көзі, солай ма? Ток көзінің схемада сызылуы. Ал енді мынау бізде ток көзі. Ток көзін қарайтын болсаңыздар, бұл жерде плюс полюсінен кілтке қарай өткізгіштерді былай жалғаймыз. Солай ғой. Плюстен кілтке қарай жалғанып, мынау бізде кілттің шартты белгісі. Солай ма? Яғни біз мынау плюс полюстен не істейміз? Кілттің мына жеріне жалғаймыз. Мынау бізде кілт. Ал енді кілттен біз амперметрге жалғаймыз, солай ма? Мынау белгі бізде амперметрдің шартты белгісі болып табылады. Яғни біз кілттен өткізгіш сымдар арқылы не істейміз? Амперметрге. Яғни мына жерге қарайтын болсақ, мына жерде А деген жазу бар. Яғни бұл құрылғы бізде амперметр. Амперметрге жалғаймыз. Ал енді амперметрден біз не істейміз? Мынау төрт бұрыш ол кедергі болып табылады. Кедергіге жалғаймыз. Яғни міне амперметрден өткізгіш сымдарды былай кедергіге жалғадық. Мынау бізде кедергі болып табылады. Ал енді кедергіге параллель вольтметр жалғанған. Мынау бізде вольтметр. Яғни былай қарайтын болсаңыздар, вольтметр мынау R кедергімен қалай жалғанып тұр? Параллель жалғанып тұр. Тура сол сияқты біз не істейміз? Мынау кедергіге вольтметрді, мынау бізде вольтметр. Мынау құрылғы
Bizde voltmetre voltmetre okta var. var. Yani çekirdeğe biz ne isteyemiz? Onu paralel alayız. Aynı ne olacaklar o kısımlarda biz ne isteyemiz? Tok kuyruğunun çeyres boyutunu rahatını bulamaz. Yani ne çekirdeğe? Ne? O kısımda ne isteyemiz? Tok kuyruğunun çeyres boyutunu rahatladık. Olsa sema kara oturup biz kes gelgen tizbeklerde kurastırmamızı bulalım. Sonuçta da biz şartlı bilgilerde jakslap ürünü bağlamamız gerek. Olsa çizgilerde kurastırıp olandan keyin biz kilitle kos atma olsak ötkizgi şartlı tuğ öte basaydı. Yani bu yerde ampermetre ve voltmetre'nin kuruşutu özgürlük. Yani ampermetre bizde tuğ kuşun ölçüyetini kurulgu. Al voltmetre kernevde ölçüyetini kurulgu. Olsa ötkizgiçtegi kernevde anıtmamızda boladı. Gyorkum öte köp degen eksperiment жүргүздү. Баштапқыда токтун кернеуге тәуелділігін зерттеді. Бізде тізбектегі токтун кернеуге тәуелділігін қарастырайық. Ол үшін электр тізбегіндегі еш нәрсені өзгертпейміз. Оған әртүрлі ток көздерін ауыстыратын болсақ, яғни ток көздерін ауыстыратын болсақ, нәтижесінде тізбекке берілген кернеу мәні артады. Яғни ток көздерін ауыстыру отыру нәтижесінде тізбекке берілген кернеудің мәні артады. Ал ол өз кезегінде тізбектегі ток күшінің артуына әкеледі. Яғни ом тәжірибе жасаған кезде схемаға бірнеше рет әртүрлі ток көздерін қосты, ток көздерін бірнеше рет ауыстырды. Мынау бізде ток көзі ғой, ток көзін ауыстырған кезде кернеудің өзгергенін байқады. Кернеу өзгергеннен кейін ток күші де өзгерді. Осылай көптеген тәжірибелердің нәтижесінде егер кернеудің мәні артатын болса, ток күшінің мәні де артатынына көз жеткізді. Егер де мысалы кернеудің мәні 2 есе артатын болса, токтың мәні де 2 есе артатындығын байқады. Яғни ол одан кейін мынандай қорытындыға келді. Тәжірибе көрсеткендей, бір өткізгішке түсірген кернеу қанша есе артатын болса, ондағы ток күші де сол шамаға артады. Кернеуді біз У әрпімен белгілейміз, солай ма? У дегеніміз ол бізде кернеу. Кернеуді біз вольтметрмен өлшейміз. Өлшем бірлігі вольт. Ал ток күшін біз Ай әрпімен белгілейміз. Ай ток күші. Оның өлшем бірлігі ампер. Ток күшін өлшейтін құрылғы амперметр. Егер де өткізгішке түскен кернеу артатын болса, кернеу қанша есе артса, онда ток күші де сол шамаға артады. Яғни, бұдан біз байқауымыз мүмкін, кернеудің ток күшіне тура пропорционал екендігін. Мысалы, кернеу 2 есе артатын болса, 2 есе артатын болса, ток күші де 2 есе артады. Дұрыс па? Ал кернеу 2 есе азаятын болса, ток күші де 2 есе азаяды. Яғни, өткізгіштегі ток өткізгіштің ұтарындағы кернеуге тура пропорционал. Біз оны келесі графиктің көмегімен де сипаттауымызға болады. Бұл графикке қарайтын болсақ, бұл жерде ай ток күші, өлшем бірлігі ампер, ал мына жерде у деген ол кернеу, өлшем бірлігі вольт. Яғни бұл график ток күшінің кернеуге тәуелділігі. Бастапқы уақытта бізде ток күші мен кернеудің мәні 0-ге тең отыр. Қандай да тұ уақыттан кейін бізде кернеудің мәні 5 вольт болды. Біз оны мысалы U1 дейтін болсақ, U1 5 вольт. Кернеудің мәні 5 вольт болған кезде ток күшінің мәні бізде қанша тең болды? Ток күшінің мәні 0.1. Яғни біз оны I1 тең 0.1 деп қояйық. Ал енді кернеудің мәні 10 вольт болған кезде ток күшінің мәні қанша болды? Ток күшінің мәні I2 0.2 амперге тең болды. Яғни бізде қараңдар, бастапқыда 5 вольт болды ғой. И 10-ға дейін, 10 вольтқа дейін артты. Қанша есе артты? 2 есе артты, солай ма?
Kenim ikisi arttı. Kenim ikisi artat olsa tokuşu de ikisi arttırırsa bastapıdan nötonlanır amperi olatma olsa odan ken nötonlanan 2 amperliğini arttı. Yani bu şekilde biz tokuşunun kelimeye tura proporsiyonel ekendiğini görürüz gibi olur. Al karanlar. 15 volt olan kezi kelime ödümen. Tokuşun mayan kanca oldu? 0 donan 3 volt. Ay 3, 0 donan 3 keting. Yani bastapkada 5 volt olay. Sonra 3 isi arttı sonu. 3 isi arttan kezi tokuşu da 3 isi arttı. Olsay anahtarımıza bulalım. Ayında kelebeğinin mayanı 20 volt bulan gizli tokuşun mayanı bize kança oldu? 0.14 amper oldu. Yani buradan biz tokuşu kelebeğe tura proporsiyonel ekendiğin kurumuz gibi bulalım. Tokuşu kança isi artsa kelebeğe son şey isi artır. Nemesi kesinçe tokuşu azayatın olsa kelebeğe son şey isi azayat. Alayın ikinci tecrübe tokuşunun ileriye tevhidlerinin karastırılışı için biz tizlikteki tok gözlerinin sanını emes, ötkizgiçleri de almıştırmamız gerek. Bastapkı da. Birinci tecrübede biz tok gözlerini almıştırdık. Yani kelimeyi de özgürettik. Kelimeyi de özgürettik kezde tokuşunun özgürlüğünü baykadık. Alayın da tokuşunun ileriye tevhidlerinin anahtarı için biz tok gözünü almıştırmayız. Onun uğruna biz ötkizgiç sınırları da almastıramız. Yani bu jere karaytın bolsaңыздар, mine A, B degen ol bastapkıda A, B degen ötkizgiçi jalgadık. Ol ötkizgiç mısalı alüminiyden jasalgan bolsun. Alüminiyden. Kelesi olsa alüminiyden jasalgan ötkizgiçtin uğruna baska ötkizgiçi jalgayık. Uzundığı dal sonday, bırak baska ötkizgiç mısalı mıs. Келесте осы мыс өткізгіштің орнына басқа бір өткізгішті жалғайық. Яғни, өткізгіштерді алмастыру арқылы біз ток күшінің келерге тәуелділігін анықтауымызға болады. Өткізгіш сымдарды ауыстырған кезде бізде келерге өзгереді. Тізбектің келергесін өзгерту арқылы ток күшінің өзгеретіндігін анықтауымызға болады. Яғни, Георгом келесі жағдайда жасап көрді. Яғни бір өткізгіштің орнына басқа бір өткізгішті жалғады. Сол кезде амперметр мен вольтметрдің көрсеткішін жазып отырды. Мысалы, бастапқыдағы алюминий өткізгіштегі токтың мәнін I1 дейтін болсақ, мысалы, токтың бастапқыдағы мәні 2 ампер болсын. Ал кернеудің мәні 10 вольт болсын мысалы. Ал енді алюминий сымының орнына мыс сымды қойған кезде токтың мәні I2 4 amper, al kelimenin mayanı 12 volt boldı. Sol kezde, yani ötkizgişlerde ağıstırgan kezde, kelimenin men tokuşunun özgeretindigini kördü. Osında 3 ötkizgiş jalap, her kaysın sanı mayanları anıqtap, kelesi grafikti sızdı. Bu jerde karaytın bolsaq, tokuşunun kelimenin tevhidli grafiği. R1 degen birinci ötkizgişinin kelergisi. Al R2 degenimiz ol ikinci ötkizgişinin kelergisi. R3 üçüncü ötkizgişinin kelergisi. Yani birinci grafikke karaytın bolsaq, mana bizde birinci grafik, 40 volt bolgan kezde, kelime 40 volt bolgan kezde karayık, ne? 40 volt bolgan kezde tok küşünün mayanı bizde kanca boldu? 0.8 amper. I1 0.8. Ал енді екінші графикке қарайық. Бізде 40 вольт болған кезде, міне. 40 вольт болған кезде ток күшінің мәні қанша болды? I2 0.4 ампер. Яғни ток күшінің мәні азайып отыр. Дұрыс па? Яғни бұл дегеніміз R2 R1-ге қарағанда үлкен деген сөз. Яғни екінші өткізгіштің кедергісі, екінші өткізгіштің кедергісі бірінші өткізгішке қарағанда үлкен. Ал енді үшінші графикке қарайтын болсақ, үшінші графикте бізде кедергі одан да үлкен отыр.
40 volt болған кезде ондағы ток күші 0,2 амперден кіші болып тұр, е? Мысалы 0,1 амперді алайық. Яғни бұл жерде кедергі өте үлкен болып тұр. Еріш барлығынан үлкен болып тұр. Түсінді ғой? Яғни кедергі қаншалықты үлкен болатын болса, өткізгіштегі токтың шамасы аз болады. Яғни ток күші кедергіге кері пропорционал. Кедергі қандай шамаларға тәуелді? Айын досын қарастырайық. Өткізгіштің кедергісі өткізгіштің ұзындығына, көлденең қимасының ауданына және ол өткізгіштің жасалған материалына байланысты. Мысалы, мынау бізде өткізгіш сым болатын болса, мынау бізде өткізгіш сым. Осы өткізгіштің ұзындығын біз L1 деп қояйық. Ал көлденең қимасының ауданы S1 болатын болса. Осы өткізгіш арқылы өтетін токтың мәні I1. Ал осы өткізгіштің кедергісін біз R1 деп қояйық. Ал енді дәл сондай, бірақ ұзындығы 2 есе үлкен болатын, өткізгішті алайық. Мына ұзындық бізде бастапқыға қарағанда 2 есе үлкен, 2L1 деп қояйық. Ал мына өткізгіштің көлденең қимасы бастапқыға қарағанда 2 есе кіші болсын. Яғни егер де өткізгіштердің ұзындықтары әртүрлі болатын болса, олардың көлденең қимасының аудандары әртүрлі болатын болса, осы өткізгіштердің кедергілері де екі түрлі болады. Мынау бізде бірінші өткізгіштің кедергісі мен екінші өткізгіштің кедергісін алатын болсақ, олардың кедергісі екі түрлі. Өйткені олардың ұзындықтары басқа, көлденең қимасының аудандары басқа. Ал енді осыны ескере отырып, біз кедергінің формуласын жазатын болсақ, кедергінің формуласы R тең болады ρ көбейтілген L бөлінген S. Бұл бізде өткізгіштің кедергісінің формуласы. Бұл жерде L дегеніміз өткізгіштің ұзындығы. Ал S дегеніміз өткізгіштің көлденең қимасының ауданы. Яғни мынау. Ал ρ дегеніміз ше. ρ деген ол меншікті кедергі болып табылады. Ол меншікті кедергі өткізгіштің қандай материалдан жасалғандығын сипаттайтын шама. Яғни өткізгіш егер де бірдей материалдан жасалған болуы мүмкін, екеуі де алюминий, мысалы екеуі де мыс, иә, мысалы мына суреттегі екі өткізгіш бірдей материалдан жасалған деп алайық, бірақ олардың ұзындықтары екі түрлі, олардың көлденең қимасының ауданы екі түрлі. Яғни ол өткізгіштердің өтетін токтың мәнінде екі түрлі болады. Ал енді екі түрлі өткізгіш деп алайық, бірі мысалы алюминий, екіншісі мыс, иә, екеуінің ұзындықтары бірдей болсын, көлденең қимасының ауданы бірдей болсын, бірақ олар екі түрлі материал. Олардың кедергісі екі түрлі болады. Кедергілер әртүрлі болғандықтан олардан өтетін токтың мәні де әртүрлі болады. Яғни өткізгіштегі ток күші өткізгіштің кедергісіне кері пропорционал. Яғни ток күші кері пропорционал кедергіге. Егер өткізгіштегі кедергі артатын болса, онда ток күшінің мәні несиелі азаяды. Мынау графикке қарайық. Бұл жерде ток күшінің кедергіге тәуелділігі көрсетілген. R дегеніміз бұл кедергі, оның өлшемділігі ом. Бастапқыда 1 ом болған кезде, 1 ом болған кезде ток күшінің мәні қанша болды бізде? Ток күшінің мәні 2 ампер болды, иә? I1 тең 2 ампер. Ал енді ток күшінің мәні қанша болды? 2 ом болды. 2 ом болған кезде ток күшінің мәні I2 1 ампер болды. Яғни бізде кедергі несі де артты. Қанша есе артты? 2 есе артты. 2 есе артты. Соны кедергі 2 есе артты, ал токтың мәні 2 есе азайды. Солай ғой. 2 ампер еді бастапқыда. 1 ампер болды. Яғни ток күші кедергіге кері пропорционал. Түсінді ғой. 4 ом болған кезде кедергінің мәні 4 есе артты. Сонда ток күшінің мәні 4 есе азаяды. Яғни өткізгіштегі ток кедергіге кері пропорционал. Ал енді осы жоғарыда айтылғандарды қорыта келе, біз тізбектің бір бөлігі үшін ом заңын айтатын болсақ,
Tvirik'nin 1 bölü 3'ün omuzanı, tokçu Tvirik'teki kerin üyeyi tura proporsiyonel, al kerin üyeyi kere proporsiyonel. Biz onu zorlarda tecrübeliğimi delildirdik. Omuzanın forması, kilesi unik bir hastalık, yani I diyeceğimiz bu yeri tokçu, U diyeceğimiz kerin üyeyi, R diyeceğimiz kerin üyeyi. Yani tokçu, kerin üyeyi tura proporsiyonel, yani kerinyo artatım olsa tokuşun nümayını artat. Yani tokuşu kerinyoge tura proporsiyonel. Al tokuşu kerinyoge kere proporsiyonel. Yani kerinyoge artatım olsa tokuşu azayat. Bu dizilektin bir bölüşün omuzanı. Yani Görkom Nemes fizikı 1826 yılı tecrübemin delildiğini bulatın. Aynı kilesi sürekli karaytın bulsanızlar, bu yerde omzanın karapayın sürekli kursutunuz gibi bulat. Yani bu yerde ötü kısım, amper dediğimiz, amper dediğimiz ol tok. Yani ötü kısım tok ötü var, bulay kare. Tok ötü var. Om dediğimiz ol kilerinin ölçemirliği. Sol oy. Kilerinin isi vardır. Toktun ötüğünü kileri yasa vardır. Al volt, yani kerniyo. Kerniyo dönüşüm birliği volt. Sonra alma kirliğini biz R harfini bildiğimiz. No I. Tokuşu. Yani tok. Ötüşüşüne mütü vardır. Olay gari. Kirliği. Toktu mütüğünü kirliği yasa vardır. Al kerniyo oğan kömektesi vardır. Olay işe. Artatım olsak. Eğer kirliğinin mən artatım olsak. Karandır. Eğer kirliği artsa. Yani ötüşüşü biz kısa veretim olsak. No toktu mütüğü. Azayet, soy boy. Al kelimeyodun mən artatım olsa. Ne? No kelimeyodun mən artatım olsa, no ötkülüşten ötün toktun mənini artat. Al kelirge kançalakta az boğatım olsa, misal, bulay boy, bulay olsa, misal, bulay ilk. Ne? Onda kelirge kançalakta az boğatım olsa, onda osu ötkülüşten ötün toktun mənini son şalakta köp olad. Bu bize tizdikten bir bölü üçün omzana. Bugün bir tahrip sizlere sunuktu bol diyen ödem. Nazarlarınızda rahmet. Kilesi sabahlarda kilesi iskençi.